Кино әлемі айдарының өткен шығарылымында қазіргі фильм индустриясының ажырамас бөлігіне айналған хрома кей туралы айтқан болатынбыз. Оның мән-мағынасына бойлап, құпиясын ашуға тырыстық. Ал бүгін кино әлеміндегі тағы бір тың прогресс CGI, яғни қозғалысты қайталау технологиясы туралы айтамыз. Қазір фильмде актерлердің өз образын шынайы ойнап шығуы аздық етеді. Компьютерлік графиканы жете түсініп, қиялдан туған рөлдерге дем беру үшін біраз тер төгу керек ақ. Мысалы, Гарри Поттер ертегі фильміндегі мына персонажды таныған шығарсыз. Бұл үшін алдымен ең жауыз кейіпкердің бар болмысын ашып көрсеталған гримерлерге, одан кейін актер Рэй Файнсқа алғыс айту керек. Сиқыршы Волан-де-Морттың образы сөз жоқ керемет шықты. Десе де фильмнің түсірілімі кезінде авторларға әлі де бір нәрсе жетпей тұрғандай көрініпті. Осыдан соң олар Гарри Поттердің қас жауының мұрнын алып тастауды ұйғарады. Қалай? Жаңағы біз айтқан қозғалысты қайталау технологиясының арқасында. Дәл осы технологияны пайдаланған әртістер арасындағы ең үздігі деп британиялық актер Бенедикт Кэмбербэтчті атар едім. Рас, оның әйгілі «Хоббит» фантастикалық фильміндегі айдаһар Смоукты сомдаған рөлі ең жоғарғы марапатқа ие. Оны тек көру керек. My claws are spears. My wings are a hurricane. Анықтап қарасаңыз, Бенедикттің бетінен әлдебір нүктелерді байқайсыз. Бұл актердің жүзіндегі эмоцияны айдаһардың образына беру сәті. Осы арқылы сканерленген бар қимылда графикалық персонаж бүге шегесіне дейін қайталап береді. Әлемдік кинематографияда қимыл нүктелерін пайдаланып жүрген компаниялар көптеп кездеседі. Олардың мақсаты графикаға тіл бітіру. Бұрын актерлердің шебер ойнына жүлде табысталатын болса, бүгін қиялдан туған компьютерлік персонаждар да сондай марапат ала алады. Мінекей, нағыз технологиялық прогресс.